Саламатсыздар ма? Бүгінгі 14-ші дәрістің тақырыбы IT инфрақұрылымын басқарудың программалық қамтамалары. Жалпы бұл тақырыпты қарастырған кезде біз email тіліне тоқталатын боламыз. Бірінші қарастырылатын сұрақ email тарихы. Екінші email негізгі объектілерінің синтаксисі мен семантикасы. Кластар диаграммалары, пайдалану диаграммалары, тізбекті диаграммалар, кооперативті диаграммалар, жай-күй диаграммалары, қызметтер диаграммалары, компоненттер диаграммалары және UML пакеттерін қарастыратын боламыз. UML тарихы. Объектілі бағытталған анализ бен жобалаудың көптеген қолданыстағы әдістері модельдеу тілімен бірге модельдеу процесін бейнелеуден тұрады. Модельдеу тілі бағдарламалық қамтамасыз етудің сызбасын құрастырудың стандартты құралы болып табылады. 1984 жылдан 1994 жылға дейін объектілі бағытталған анализ бен жобалаудың түрлі әдістердің саны 10-нан 50-ден астамға өсті. 1997 жылдың қаңтарында UML объектілі бағытталған әдістер мен технология облысында модельдеудің стандарт тілін құру бойынша конкурсқа ұсынылған және стандарт ретінде қабылданған болатын. UML-дің соңғы ағымдағы нұсқасы 1998 жылдың күзде қабылданған болатын. UML дегеніміз унифицирленген модельдеу тілі. Бұл бағдарламалық жүйенің артефактілерін құжаттау және құрылымдастыру, арнайландыру және визуализация тілі болып есептеледі. UML объектілі бағытталған модельдеу тілі болып табылады. Ол келесі негізгі сипаттамаларға ие. Әртүрлі ақпараттық жобаны әзірлеуші топтарының, ақпараттық жобаны әзірлеуші мен тапсырыс берушінің, өзара қатынасты ұйымдастырушының репрезентативті модель құруды қамтамасыз ететін визуалды модельдеу тілі. Тілдің негізгі ұғымдары кеңейту механизмдерінен тұрады. UML-дегі негізгі объектілер, яғни кластар, атрибуттар және операциялар болып табылады. Оларға жеке-жеке қазір тоқталатын боламыз. Класты некен, атрибутты некен және операцияны некен. Класс жалпы кезгелген объектілі бақытылған жүйенің негізгі элементі болып табылады. Оны сіздер бұрыннан білесіздер деп те ойлаймын. Кластар біртекті объектілердің біреуін оларға тән қасиеттері, яғни атрибуттармен, операциялармен, қатынастарымен және семантикасымен осы сипаттауды білдіреді. Атрибут әртүрлі мағынаға ие болатын кластың негізгі қасиеті. Атрибуттың көптеген мәндері домендерді құрастырады. Операция кез келген класс объектінен сұратуға болатын функцияны іске асыру. Кластар диаграммасы. UML кластары жүйенің объектілері түрін және олардың арасындағы әртүрлі статикалық байланыстарды анықтайтын, жүйенің статикалық күйін сипаттайтын кластар диаграммасында бейнеленеді. Кластар жүйенің объектілер түрін көрсетеді. Кластар арасында әртүрлі қатынастар болады. Бірінші, кластар арасындағы пайдалану қатынастарын сипаттайтын тәуелділіктер. Екінші, жалпыланған және арнаулы кластарды байланыстыратын қорытынды. Үшінші, класс объектілерінің арасындағы құрылымдық қатынастарды көрсететін ассоциациялар. Кластар арасындағы байланыстарды алдарыңыздан көріп тұрсыздар. Яғни студент кестесі, прохождение курса, яғни курстан өту өтпеуіне байланысты, ол курсты тыңдауы тыңдамауына байланысты,
профессор, яғни оқытушыға білім береді, преподает. Осындай кластар арасындағы байланыстарды осы кестенің элементтерінің арасымен байланыстырып көрсетуге болады және өрістерінің бір-бірімен байланысын көруге болады. Жалпы кластардың арасындағы байланыс осы түрде жүзеге асады. Екінші, пайдалану диаграммалары. Пайдалану диаграммалары жүйенің пайдаланушыларына көрініп тұратын ақпараттық жүйенің функционалдылығын сипаттайды. Әр функционалдық пайдалану прецеденті түрінде көрсетіледі. Прецедент әдеттегі пайдаланушы мен жүйе арасындағы қарым-қатынас. Сонымен қатар ол келесілерді қамтамасыз етеді. Пайдаланушының көрінетін функциясын сипаттайды. Таңдаудың әртүрлі деңгейін көрсетеді. Пайдаланушыға маңызды нақты мақсатқа қол жеткізуді көрсетеді. Яғни пайдаланушы диаграммасын мына алдарыңызда суреттеп көруге болады. Студентке байланысты қасиеттер көрсетілген. Бұдан кейін финотдел, яғни қаржы бөлімі, тағы сол сияқты студенттер байланыстары. Звиктер диаграммасы. Бұл Звиктер диаграммасы кейбір уақытта объектілер арасында қарым-қатынасты көрсетеді, яғни статикалық болып табылатын жүйе күйінің суретін береді. Звиктер диаграммалары прецеденттер орындалу кезінде өзара әрекеттесетін объектілердің түрін, олар бір-біріне жолдайтын хабарламаларды және осы хабарламалармен байланыстыратын кез келген қайтару мәндерін көрсетеді. Қайтару мәндерін көрсетеді. Тапсырысты орындауға арналған дисбекті диаграмманың түрін қарасаңыз, мынадай түрде жазылады екен. Кооперативті диаграмма. Кооперативті диаграмма объектілерді тік төрт бұрыштар түрінде беріп, ал олардың арасындағы хабарламаларды бағыттамалар, яғни стрелкалар арқылы көрсетеді. Хабарламалардың уақыт бойынша реті олардың нөмірленуімен көрінеді. Нөмірлер арқылы клиент сформировать запрос, яғни сұранысты орындайды немесе шығарады. Оған библиотека кітапханаға барған кезде клиент библиотекаға барады, сұраныс береді, ол сол сұраныс библиотека сол сұраныс бойынша іздейді, өзінің сотрудниктеріне жібереді. Одан кейін ол сотрудник библиотекаға ақпаратты береді. Одан кейін мына жерде выйдет сотрудникке де не береді, алған кітапты беруге тапсырыс береді. Яғни кооперативті диаграмма деген осы стрелкілер арқылы көрсетіледі. Жай күй диаграммалары. Жай күй диаграммалары күрделі жүйелердің әрекетін сипаттаушы қолданылады. Олар объектінің барлық жай күйін, сонымен қатар кейбір оқиғалар нәтижесінде объектілер күйінің өзгеру процестерін анықтайды. Бұл диаграммалар әдетте бір объектінің бірнеше прецеденттердегі әрекетін сипаттау үшін қолданылады. Бұнда үш элемент болады: оқиға, шарт және іс-әрекет. Жай күй диаграммасының суретін алдарыңызда көріп тұрсыз. Мысалы бір курстан өту үшін шарт тексереді. Ол лабораториялық жұмыстарды орындады ма, курстық жұмысты қорғады ма, экзамен тапсырды ма,
Егер осы шарттардың бәрі орындалатын болса, ол курстан өткен болып есептеледі. Әйтпесе, курстан құлап қалғандығын көрсетеді. Қызметтер диаграммасы. Қызметтер диаграммасы жай күй диаграммасының дербес жағдайы болып келеді. Бұл диаграммада жүйенің ішінде басқару ағымының бір әрекетінен екіншісіне өтуі көрсетілген. Бұл диаграммалар әдетте көптеген параллель процестерден тұратын іс әрекеттерді сипаттау үшін қолданылады. Қызметтер диаграммасына блок схемасын алдарыңызға суретке түсіруге болады. Бұнда да шарт тексеріліп, бір этаптан екінші этапқа, немесе бір кезеңнен екінші этапқа көшу стрелка арқылы жүргізіледі. Компоненттер диаграммасы. Бұл OMIL модельдеу тілінің элементі. Статикалық құрылымдық диаграмма болады. Ол бағдарламалық жүйенің құрылымдық компоненттерге және компоненттер арасындағы байланыстарға бөлінуін көрсетеді. Физикалық компоненттер ретінде файлдар, кітапханалар, модульдер, орындалатын файлдар, пакеттер және тағы басқалары болуы мүмкін. Компоненттер диаграммасы. OMIL пакеттері. Пакет OMIL үлгілеу тілінде, модельдеу тілінде. OMIL модельді пайдалану шеңберінде нақты жобалық шешімдер ұйымдастыратын негізгі топтастырушы мән болып есептеледі. OMIL пакет құрылымдық, мінез құлықтық және басқа да мәндерді бір тұтас топтастыруға арналған. Өз аты болуы мүмкін. Бет белгісі бар стильденген папка түрінде бейнеленеді. OMIL пакетін белгілеу үшін сол жақ жоғарғы бұрышында бет белгісі бар үлкен тік төртбұрыш түріндегі сурет қолданылады. Тік төртбұрыштың ішінде осы пакеттің мазмұнын орналастыруға болады. Пакеттер арасындағы тәуелділік пакеттер диаграммасының көмегімен көрсетіледі. Ал модельді басқару туралы ақпаратты ол өзіне алып келеді және класс диаграммасының түрі болып табылады. Назарларыңызға рахмет.